сіздердің үшінші жуын ортаға шақырамын. Бұл Ақтоғай ауданының түлегі, Политехникалық университетінің 4-ші курс студенті Арғын ғалым деген ақындарыңыз. Арғын ғалыммен айтысатын Шет ауданы Талды ауылының баласы, атақты Жандос Бәдел деген ақынның баласы, бізде құрметті қонақ болып отырған Бәдел ақсақалдың немересі, қасқа айғырдың баласы, қасқа тумаса төбел туады дейді. Сол мына ақынның баласы. Жақан шақылдарыңыз. Бір Шет, бір Ақтоғай боп айтысады. Арғын ғалым бастайын деп тұр айтысты. Қара қылды қақ жарсын жебетілім, жұрт қолдаса белгілі жеңетінім. Наурыз мейрам ағайын құтты болсын, көктем кеп жібігені жер өтінің. Ассалаумағалейкум ағайындар, аямай қошеметін төгетұғын. Әкімнің бір сөзіне қарағанда ақынның бір сөзіне сенетұғын. Қазақтың айтыс дейтін төленерін орыстың театрында көретұғын. Ағайын, сіздер аман болыңдаршы. Ағайын, сіздер аман болыңдаршы. Ақын үшін отқа да көнетұғын. Қай жерге шақырсаң да қалмай келет, суға малып жүрсе де елетігін. Айтыс үшін су түгіл даладағы теңіздің өзін кешіп келетұғын. Ай! Ау, халайық десе тыңдаймын, мен үндемей тұрмаймын. Аңыран бай бұл жерде зымырандай ту зулаймын. Ардақты елдің алдында аршынға құлаш термесем, ақсын қарғыстай түлеймін, теңіздей болып тулаймын. Жаман ақын секілді айтқаным несін бұлдаймын. Жахан шағыным қалайсың, саған бас қалай бұрмаймын. Шет ауданнан келіпсің, жетіп келіпсің айтысқа бұйырады деп бір бәйгім. Оқимын деп шетелге ат терлетіп, бекерге Польшаға барам деп жүрсің, біліміңді деп шыңдаймын. Қазақстандай байтақ ел тақияңа тармеді, жауап беріп сарнап көр үніндей болып сырнайдың. Ел басымыз жақында бес әлеуметтік бастамасында оқуға көңіл бөліпті, оған көздімен жұмбаймын. 20 мың грант кіргізіп, жатақханалар тұрғызып берет дейді үкімет, шешіледі енді бір қайғың. Ал сен болсаң шетелдеп, шіреніп отсын кетем деп. Тақпайын десем қылдаймын, Бұқара жұртым қолдаса, басыма бағым орнаса, Бұқар жыраудай жырлаймын. Ау, Керей қайда барасың, шегара асып көбелеп, сен кетем десең мен қойман арғымақ атым жебелеп. Сен бұзау терісі шөнчіксің, мен өгіз терісі талыспын. Сен таудағы тағысың, мен жортқан барыспын. Сен тауға біткен шынарсың, мен жарғылатқан ағыспын. Шетелге барам дейсің ба, ешкімнен келмей қалысқың. Мен арғын деген арыспын, азуы керек қарыспын. Кезегіңді берейін, домбыраңды қаға бер, әуеніңе сала бер, шаман келгенше шаба бер. Шетелді бауырым, қайтесің Шет ауданында, қала бер ай. Аяғын орта жолда айқаяқ алдыратын шоп. Шабаның мен емеспін шалдығатын. Олын қағып үкілі домбырасын, төк бөлесін ағылсын балбырасын.
Арлағайын, ассалаумағалейкүм. Тек сен ғана қазақты ел қыласың, мерейімді өсіліп өсіріп тау қыласың, қаласаң жек көресің жер қыласың. Шортанбайды халық бой ақын қылған, сен тірілттің бұқарда ердің атын. Наурызың құтты болсын алағайын, жыл сайын ақындар кеп сән құратын. Ұзын сөздің қысқасы ел аман ба, жыл сайын рухани жаңғыратын. Айхай ақау, ай-ай, жеңем деп жақан шақты желпіннің қой, жағама жармасар боп жең тұрдың қой. Шетелге сатылайын деп жатыр деп, ыстық шайға күйдіріп өлтірдің қой. Шетелде оқыс егер шаттан бас кім, бірақ оны айтты екен мақтан деп кім. Ол рас, білім қуып қыраспақпын, ешкімді де ешқайда сатқан жоқпын. Елде жоқ мамандықты оқымақпын, елге осылай пайдалы іс атқармақпын. Жырын шетелге Польшада поляктарға жыртыңдатып, келеді бұқарларды аспандатқым. Олар неменеге түрліктің арғынаға, ешкімді де ешқайда сатқан жоқпын. Бәз біреулер сияқты аты таныс, ақшалып тайып тұрғай жатқан жоқпын. Айхай ақау, ай, ай. Ай жал құйрығы қаба деп, жабыдан айғыр салмаңыз. Қалың малы арзан деп, жаман әйел алмаңыз. Даңғыл болған бар заманға, көмекі еуле салғаныз. Айналайын ареке, абылайға бұқарда тайтқан, сіз соның жолын жалғаңыз. Еңбегіңізді ақындық, еліңе отқан арнаңыз. Шортанбай болып ағылып, шортанбай болып ағылып, заманың жайлы толғаңыз, өйтпесең ақын болмаңыз. Арғын жан қапталыңа жайланармын, кезек берсен бәрін айт ойда бардың. Ебін тауып елесең май болар ғым, бірақ та ол жайында ойланар кім. Шортанбайды тудырған зар заман ғой, ал арғын ақынысың, сен арғын ақынысың, қай заманның айы. Ау, арғындай қыса білсе тақымылың, артқа тастай жолдың көп шақырымын. Небір қилы заманды көрген екен, қазақтың ақыны мен батырымын. Ал арғын, сен қай заманның ақынысың, деп айтып сұрақ қойып жатыр інім. Айналайын бас азат бейбіт күн ғой, тағдырдың жүрген жоқпын таты буын. Құдайға күпір емес шүкір деймін, жау жоқ бейбіт елдің батырымын. Нұр аға мен Нұр Отан нұр жаудырған, мен деген нұр заманның ақынымын ай. Ау, жақан шақтай ініңіз жалақтайды, қора шақыр деген деп таң атпайды. Аждақадай аузынан отын төгіп, маңына жан баласын жолатпайды. Санасының қалайма уланғанын, ағасының айтқанын жаратпайды. Оқуың біткеннен соң қайтып орал, өз отаның ұлына оғатпайды. Айналайын жақан шақ білесің ғой, нағыз ер туған жерге оң аттайды. Көршінің ауласында жем жеген мен тауықта,
қорасында қонақтайды. Жақан жақтың, жақан жақта тау құрлы мұй болса егер, ешқашан жауын жұртты жерге қаратпайды. Ой, жатқанда келіп бізге елге көктем, ақындар жырын айтып термелеткен. Сөзімді түсінбесең айналайын, тарихтан жауап берем мен дерекпен. Шортанбай Қанайұлы өтіпті ғой, ұлтым деп тебінгісі терге бөккен. Мешіт пен медіресе ашып берді, патша үкімет болса да дәрмен еткен. Ақындықты қатар ұстап жүрген екен, жырыннан мынау халық шөлдеп өткен. Осыдан үлгі алсаңшы айналайын, көңілден кетпес ерлер көрге кеткен. Сыртқа барып білімді алмаса да, ел ішінде елеулі еңбек еткен. Ақиқаты ақын атым рас болса, ақиқат әсте жырлансын. Мен жырлайын ағайын, көмейде жырым тұрғаншын. Баяғы өткен заманда хан ақылын айтып хандарға Бұхар екең бабамыз келелі кеңес құрғаншын. Ақиқатты айтыпты хан болсын, мейлі құл болсын. Шортанбай Қанайұлы да елеулі еңбек етіпті, жүздеріңіз нұрлансын. Жамандық пен адамдық пен адалды ел алдында жырлапты, ол ісі қалай құрғалсын. Ал қазіргі кейбір басшылар жолыңды тартып берем деп, жоғыңды санап берем деп, суыңды тартып берем деп, жылуды тартып берем деп өтірікті ұрғаншын. Сондықтан да айтарым, төрде отырған төрелер бұқаралық ақпараттардан бұқараны алдамай, бұқар жыраудан үлгі алсын. Қонай бермей байлықты, қанай бермей халықты, Қанайұлынан үлгі алсын. Солай бұқарларша толғадым де, Шортанбайын ізін кеп жалғадым де, елге қайтып келуге кетіп барам. Соны түсіне арғынжан соны ұға алмадым де, басын жақсы бастап ап сөздеріңнің, соңында шатқаяқтап салғаның не? Қолтығымнан демеп, басында қолтығымнан демеп алып, одан соң аяғымнан шалғаның не? Айқаяқау, ай-ай. Ай шешендерге жарасар көсемдерді сынауы, көсемдерге жарасар шешенге түрсе құлағын. Сайрап кеттің бұл жерде арғын дейтін жырауым. Мен де айтам айтарды, сөзі қарбыны байқарды. Арғынның айтқан сөздері мына маған ой салды. Ақыл көйсіну емес бұл, халқымның еді сәлемі, айтылса ердің дерегі, айтысқа сол ғой керегі. Қарағандының әкімі сөйлеген кезде ақыны тыңдайды деп сенемін, қазақтың емес жат үні. Қарағандыға келгенде байқағаным бір нәрсе, жаз бойы болмай ыстық суық, қыста келеді сасық боп, кейпадезге кірсеңіз өкпеңіз кетер тесік боп. Бұған бә үйреніп бұған қалып дел, кетіпті әбден машық боп. Астанадан кебедім, көңілім күндей ашық боп.
Байқағаным тағы да шашылып жатқан қоқыс көп. Осыны да ойлай, осыны ойлар деп сенем ақын. Осыны ойлар деп сенем. Ел, ел мүддесін тек істеп. Балалар да осын ойлар деп сенемін. Ойламаймын әкімді мен өз басым тақыс деп. Арғын енді жырласын, бісміллә бастап жырбасын. Мойнын маған бұрғасын. Тамада боп жүр екен тойларда, мынау тойларда бастап той басын. Арасында мүжіп қой басын. Ал кезегіңді берейін. Бұл айтқан сөзім шалама, той бастап жүрген тамада домбырасын ырғасын ай. Рахмет. Ау мынауың айтысуға бекіпті ғой. Шаппа шапқа басынан кетіп бір ой. Еу, Қарағандының суына тиісіп жатыр, қоқысына және де тиісіп жатыр. Байқап тұрсам жаханшақтың басынан күн өтіпті ғой. Еу, көктемге байналайын осылайша, су беріп жатқан жоқ па өтіптілей. Қиырды су басқаны аз болғандай миыңды да су басып кетіпті ғой ай. Рахмет ақындарға, Алла разы болсын. Көп-көп рахмет, қошеметтеріңіз болсын. Тамаша айтыс жасаған.